Біздің мектебіміздің оқырман отбасы өзбектер әулеті Медхат Мырзамен және ұлы Мансур 7-ші сынып оқушысы әке мен баланың арасындағы оқыған шығармалар туралы насихаттау. Баршаңызға сәлем, есімім Медхат болады. Кітап оқырмандар клубының мүшесімін. Жалпы өзім өмірімдегі мотивация берген кітаптардың тізіміне шетел әдебиеті қолында тұрған Мартин Иден деген Джек Лондонның кітабы, соны ұсынғым келеді. Бұны біз былтыр оқырмандар клуб мүшесінің тізімінде оқыған болатынбыз. Кітап жайлы айтатын болсам, төменгі таптан шыққан ер азамат жайында жазылған. Өте әулетті бай отбасының қызына ғашық болып, сол әулетке сай өзінің өмірдегі әлеуметтік сатыдағы деңгейін жоғарылату үшін кітаппен дос болады. Айтқанда өзінің өмірдегі аффирмациясы жайында жазылған бұл кітапта. Ең басты себеп бұл жерде кітапқа деген махаббат оянады персонаждың. Сол кітап оқу арқылы өзінің ми азығын толтырады, кітап жазушы авторлық беделді статусқа дейін көтеріледі, әлемдік шығармалар жазады дегендей. Сол себепті бұл кітаптың да сол маған мотивация берген себебі сол болды. Кітаппен дос болу арқылы әлеуметтік өзіміздің статусымызды бір жоғарылатуға бір себеп жасауға болады. Енді отбасылық құндылықтарға толы кітаптар ұсынатын болсам, алдыңызда көріп тұрғандай бірнеше мысалдар тұр. Осы кітапхананың кітаптары да тұр, мына жерде керемет кітаптар бар. Айтып кетсем, мына Дым бөлмесінің достарының хикаялары дегендей, Ұлпан деген сияқты кітаптар тұр. Өткен айда біздер Дай ағаш атты кітабын оқыған болатынбыз, оқырмандар клубымен бірігіп, Ұларбек Нұрғалымұлы ағамыз. Бұл кітап жайлы айтатын болсам, Дай ағашы деген енді қазақтың той домалақтарын атқаратын бір өте белсенді азаматтың бір тарихы жайында деп айтуға болады. Көшпенділер өмірінің көзімен көрген қазақтың әңгімелері жазылған бұл кітапта. Автордың өзі келген болатын Орал қаласына, осы ассамблеяда жиналыс болып, өте керемет кеш болды. Сол кезде осы кітаптың авторынан қолтаңбасын алып алған болатын. Мансур ұлыма жаңағындай қазаққа қызмет ететін ұл болсын деп өзінің тілегін білдіріп, осындай сыйлық ретінде беріп кетті. Бұйырса баламыз екеуміз осы кітапты оқитын боламыз. Жалпы енді осы мектептің оқырмандарына, ата-аналарына айтып кететін бір кітаптарым бар. Соңын келіп тұр. Мына жерде ер азаматтарға нағыз жігіт деген Мирас Кесебаевтың кітабы. Бұл кітапта жігіттің 40 қасиеті жайында жазылған. Мысалға, ер азаматтарға сыйлық таңдайтын болсаңыз, осы кітапты сыйласаңыз болады. Өзім оқып шықтым, керемет. Одан бөлек енді кәсіп саласында жүргесін қаржыға байланысты кітапты да ұсынғым келіп тұр. Данияр Жігітбектің қаржы қағидалары атты кітабы. Өйткені қазір қаржы деген тақырып өте актуалды. Халықтың арасында, жалпы әрбір қызметкерлердің арасында болса да, осы кітапты оқуға ұсынамын. Және де соңғы кітап, мына жерде не үшін оқу керек деген кітап. Бұл жерде 3 автор жазылған. Мирас Кесебаев, Данияр Жігітбек және Шыразадин Канязов. Бұл кітапты менің ұлым Мансур оқып шықты. Қазір өзі қысқаса түсіндіріп айтып жіберер. Сәлеметсіздер, мен атым Мансур. Мен сіздерге не үшін кітап оқу керек кітабымен танысқым келіп тұр. Бұл кітап ерекше себебі бұл кітап не үшін кітап оқу керек туралы. Яғни қалай оқу керек, қалай дұрыс. Бұл кітапта адамның қалай кітап оқу керек, кітап не үшін керек, және де кітап қалай өмірге көмектесе алады. Осы кітапты оқуға кеңес беремін. Осымен біздің оқырман отбасымен дайындаған шағын ғана сұхбатымыз аяқталды. Назарларыңызға көп рахмет. Өте керемет болды, құрметті оқушылар және олардың ата-аналарды. Баршаңызды осы мектептің кітапханасына кітап оқуға шақырамын. Керемет туындылар бар екен, әр оқырманға табылатын кітап бар деп ойлаймын.